Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, баршаңызға қайырлы күн. Кешегі өткенде, осы бір екі күн бұрынғы видеода айтқан болатын, менің тауықтарым, қандай тауық асырап жатқан адам, тапқан адамға 1000 теңге беремін деп. Енді соны қайтадан жаза қойсақ, жақсы болатын еді. Менде деген қазір қандай тауық асырап жатыр, мысалы, соны сіздер бір бір тауықтан таңдасаңыз да, біреулері екі тауық таңдап жатыр. Мысалы, коммент, Бауыржан, қазір, қазір, ал, ал. Біреулер анандай қылып таңдап жатыр да, Кочин, Адлер дейді, біреулер Кочин дейді, біреулер Адлер, біреу Брама или домашний тауық дейді. Соны, мысалы, бір адам Кочин дейді, болды, басқа тауық жазбайды, біреулер Адлер дейді, басқа тауық жазбайды. Солай жазсаңыздар, жақсы болады еді. Ұтысты да әйтеуір, ұтысты, мысалы, айтқан кезде, қалай айтсам болады сіздерге, ұтысты бір адам алу керек қой. Мен ана төрт бес адам бір бірдей қылып жазып тастаған, мен оның ішінен, мысалы, қай адам таңдарымды білмеймін да. Сол себепті барлықтарыңыз тек қана бір адам бір тауықты жазса, керемет болатын еді. Әзірге видео осы. Ертең, бұйыртса, кешке қаратай тауықтарымды сіздерге көрсететін боламын. Әзірге жақсы, сау болыңыздар.